УБТ тапсыруға келіп ажал құшқан талапкердің өлімі бойынша тергеу жүріп жатыр. 17 жастағы жігіт Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің аумағындағы субұрқаққа түсіп селфи жасамақ болған көрінеді. Сөйтіп суға құлап жедел жәрдем келгенше жан тәсілім етті делінген. Университет өкілдерінің айтуынша 11-ші сынып оқушысы білім қабырғасына УБТ тапсыруға келген екен. Бірақ техникалық ақауға байланысты бүкіл Алматыда кеше сынақ өтпей тест тапсыруға келгендер үйлеріне таратылған. Жігіттің өліміне нақты не себеп болғаны әзірше белгісіз. Дегенмен сол жердегі куәгерлер әртүрлі болжам айтуда. Бірі фонтанға түскенде электр тоғы соққан десе, екіншісі жүрек талмасынан кетті дегенді айтуда. Қазір полиция департаменті оқушының өліміне қатысты тергеу жұмыстарын бастады. Өлімнің себебі енді тек сот медициналық сараптамадан кейін ғана белгілі болады.